Таңмен таласа тұрған мамандар қызу жұмысқа кірісіп кеткен бұл Шанхай шағын ауданы су басу қауіпі бар негізгі аймақтың бірі. Сондықтан көкше тазалық серіктестігінің негізгі күші осындағы ағылпаны тазартуға жұмылдырылған. Ауа райының қолайсыздығына байланысты біз күнде Красноярск тас жолындағы саяжайларды, бейбітшілік Шанхай шағын аудандарын тазалап тұрамыз. Жаңа жылға дейін қардың аздығына байланысты жұмыс саябырланған еді. Бірақ жылдың басынан бастап жұмыс екеселен деуге болады. Ал өткен аптадағы бораннан кейін демалысыз істеп жатырмыз. Бізде әйелдер бригадасы да бар ғой. Міне солар жексенбі күні демалады. Күніне 50-ге жуық адам жұмысқа жұмылдырылады. 35 техникамыз бар. Күніне шамамен 2-3 мың куб қар шығарамыз. Сонымен қатар қала көшелеріндегі арықтарды қардан тазарту жұмыстары да басталды. Бүгінге дейін қала ішіндегі 5 шақырым арық қардан тазаланды. Бұл жұмыстар келесі айға дейін жалғасады деп жоспарланған. Бүгінде қала ішіндегі арықтарды қардан тазалау ісі қарқынды жүргізілуде. Қазіргі таңда Темірбеков көшесіндегі каналдар толығымен тазартылды. Бүгінде Назарбаев, Абай, Әуезов көшелеріндегі арықтарды тазартып жатырмыз. Бұл жұмыстар 1 сәуірге дейін жалғасатын болады. Себебі сол кезден бастап ауа райы күрт жылынады. Оған дейін біз қала ішіндегі барлық арықтарды тазалап үлгереміз деген ойдамын. Тағы бір мәселе, арықтарды қардан тазартуға көп уақыт кетпейді. Бұл сол жұмысқа қос жеңді түре кіріскен мамандардың пікірі. Тек олар сол арық каналдарды 6 ай қыста қоқыспен толтыратын тұрғындарға наразы. Арықтарды тазалап отырмыз. Кейбір тұрғында жаңағы арықтарға мусор тастайды. Ол ерте жаңағы судың жүрегіде кедергі болады. Осын ба ерте анау су алады үйлерді. Сол тастамасын мусор деймін. Айта кету керек, бүгінде қаладағы қарды тазалау екі серіктестіктің еншісінде, оның бірі Көкше тазалық және Зерен плюс 2006. Бүгінде Ақмола облысы бойынша бұл мақсатқа 400-ге тарта техника мен 1000-ға жуық адам жұмылдырылған. Абзал Азаматұлы, Медет Қайыркенов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.